Сәлем, Қазақстан! Есімім Заманбек Тілеулей. Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының штаб координаторы боламын. Өздеріңіз білетіндей, ДВК қозғалысының көшбасшысы Мұхтар Әблязов Қазақстан халқына жаңа тактика ұсынған болады. Әр сенбі, жексенбі күндері жергілікті тұрғындар демалатын орындарда митингке шығады. Сол әр демалыс күндері митинг ұйымдастырудың арқасында жемқор билік Қазақстанның халқының демалатын орындарын жабу мүмкіндігінен айырды. Енді біз сол жерлерде массовы митинг ұйымдастыруға мүмкіндігіміз өте көп. Сондықтан, достар, алдымыздағы демалыс күндері мамырдың 15 мен 16 күні өз қалаларыңызда жергілікті тұрғындар демалатын орындарға өз жақындарыңызбен, туыстарыңызбен, жора жолдастарыңызбен топ-топ болып келіп жүру өте маңызды. Қазақстанның әр қалаларында демалыс күндері митинг екі уақыт өтеді. Сағат 1-ден 4-ке дейін, 6-дан 9-ға дейін. Біздің басты талаптар: саяси тұтқындарға бостандық, Европарламент резолюциясы орындалсын, бағаның өсуі Назарбаевтың кінәсі, мәжбүрлі вакцинацияға жол жоқ. Құрметті қазақстандықтар, өз талаптарыңызды сенбі, жексенбі күндері мына жемқор жиілікке қою үшін барлығыңызды шақырамыз. Алға, Қазақстан!